Армыстар аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, Сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Тәуелсіздік тойына тарту. Қарадалалық Сырым Жомартұлы 25 отбасына тегін көмір түсіріп берді. Бірнеше әлеуметтік нысанға тосын сый жасады. Шарасыздықтан туған шешім. Еңбекші Қазақ ауданында тастанды балалар қабылдайтын үміт бесігі атты құпия пункт ашылды. Күш атасын танымас. Ақтауда дзюдодан өтіп жатқан ел чемпионатында жетісулық балуандар жеңіс тұғырына шығып жатыр. Елімізде 25 желтоқсаннан 5 қаңтарға дейін шектеу шаралары күшейтіледі. Індеттің күн сана өршуіне байланысты алдағы 10 күнге қатаңдатылған режим енгізіліп отыр. Ол бойынша ойын-сауық, спорттық, басқа да бұқаралық іс-шараларды өткізуге тыйым салынды. Жаңа жылдық ертеңгіліктер мен мерекелік корпоративтердің де өтуіне рұқсат жоқ. Өңір-өңірлерде талап пен тәртіптің сақталуын мониторинг топтары бақылап отырады. Мамандар күн сайын қоғамдық тамақтану орындарынан бастап, кафе, ресторандарға реттік тексеріс жүргізеді. Сондай-ақ жиында келерге 90-нан бастап мектептердегі оқу форматта енгізілетін өзгерістер айтылды. Жаңа жылдан кейін бітіруші сыныптар санитарлық-эпидемиологиялық талаптарды сақтай отырып, аралас түрде оқытылады. Колледждер мен жоғары оқу орындарының бірінші курс студенттеріне де осы режим қолданылады. Дәл осы отырыстан соң Амандық Баталовта жауаптарға нұсқау тапсырма берді. Эпидахуалды барынша назарда ұстап, сақтық шараларына жіті мән беруді жүктеді. Сейчас особенно вот эти вот новогодние дела, то корпоративы, другие дела, там даже семейные не более 3 человек, не более 5 девят. Где Казахтар, Тустар, Бяр, Жинал, все равно будет что-то там справлять. Сундерман? Все, отработайте вот этот алгоритм действий, где что, что будете делать. Жаңа да, мониторинговые группы, другие дела. Елдегі эпидемиологиялық жағдай. Соңғы тәулікте тәждінде жұқтырған 652 адам анықталды. Оның 78-сі Алматы қаласында тіркеліп отыр. Қауіпті дерт бұдан бөлек шығыс және солтүстік Қазақстан, Павлодар, Қостанай облыстарында да көп таралған. Жалпы республика бойынша коронавирус инфекциясынан 25 мыңнан аса адам ем қабылдауда. 4375 пациент стационарда, 20772 науқас амбулаториялық жағдайда ем қабылдап жатыр. Жалпы елдегі эпидахуал көңіл көншітпейді. 249 адамның жағдайы ауыр. 43 науқас екпені жасанды жеделту аппаратына қосылған. Биыл Алматы облысында медициналық қызметтерді сатып алуға 130 миллиардтан астам теңге бөлінді. Бұл қаражат міндетті медициналық сақтандыру мен кепілдендірілген тегін медициналық көмек көлемі шеңберінде қарастырылған. Сарапшылар пікірінше, міндетті медициналық сақтандыруды жүзеге асырудың негізгі қағидаты халықтың өз денсаулығына шығынын азайтады. Бұл бағытта ауқымды жұмыстар жүргізілуде. Сонымен осы жылдың қорытындысы бойынша медициналық сақтандыру пакетінде МРТ және КТ сияқты қымбат қызметтер саны өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге өсті. Медициналық сақтандыру қоры бұл тұрғыда өзін омбудсмен және пациенттің адвокаты ретінде көрсетеді. Халыққа ыңғайлы болу үшін кері байланыс арнасы жұмыс істейді. Бұл қолдау 24/7 мобильді қосымшасы мен 14/06 қорының бірыңғай байланыс орталығы. Сонымен қатар осы жылдың басынан бастап орталық тәулігіне 365 күн жұмыс істейді. Бұның бәрі осы міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесін енгізумен байланысты. Өйткені бана бюджет өскен сайын қызмет түрде көлемі де өсіп отыр. Сондықтан халқымыз мына Алматы облысының тұрғындарының назарына егер сақтандырмаған болсаңыз бана айтып кеттік, бана әр медициналық ұйымда және egov.kz сайтында, сонымен fms.kz сайтында өздеріңіздің сақтандыру мәртебесін анықтап, егер сақтандырмаған болсаңыз, сақтандыру мәртебесіне ие болуға шақырамыз. Үміт бесігі. Бүгін Еңбекші Қазақ ауданында осындай атаумен тастанды балаларды қабылдайтын құпия орын ашылды. Тағдыр тәлкегіне ұшыраған, ойнап жүріп от басқан қыз келіншектерге арналған әлеуметтік жоба. Идея қоғам және медицина белсенділерінікі. Тосын шешім мәжбүрліктен туындапты. Жаңа туған нәрестелерін қоқысқа тастап кететіндер көбейген. Қайырсыздардан не қайыр, одан да үміт бесігіне қалдырғандары жөн деген ұйғарым жасапты. Абзалы Баламандыға.
Мұндай дүние бұрын соңды болмаған. Есік қалалық орталық ауруханасының жанынан елде тұңғыш рет тастанды нәрестелерді қабылдайтын ресми пункт ашылды. Ұлттық тәрбиеден олқылық жіберіп, аты жаман қарттар мен жетімдер үйін жабалмай жүргенде үміт бесігі деп аталып, кінәсіз шақалақтардың тағдыры таразыға түсетін бұл үйшік қайдан шықты дерсіз. Мұның бәрі уақыт қажеттілігінен туындап отыр. Өмір болғасын тағдыры неше түрлі тәлкекке түскен шарасыз жандар болады. Дейді мамандар. Ал асыл дініміз ислам өкілдері де бала өмірінің бәрінен маңызды екенін айтады. Осы жерге әкеле берсеңдер болады деп қоғам түсініп қалмау керек бұл нәрсені. Бұл шариғатымызда ауыр күнә деп айтарым мен сіздерге. Балалықпен бір жағдайлар мен өмір болғаннан кейін әртүрлі жағдай болуы мүмкін ғой. Сондай бір жағдай болған жағдайда далаға тастамауды, тым болмаса мынау сол дүниеге келген перзент не жазығы бар? Деп жаңағы осы жылы жерге қойып кетуді құптап жатқан жайымыз. Осыдан кейін көкөганалардың көбеюіне даңғыл жол ашылды ма деген көңілде жетім күдік ұялайтыны рас. Алайда бейресми мәліметтер бойынша елімізде жылына неше ондаған шақалақ ескі құрылыс нысандары мен қоқыс жәшіктеріне тіпті әжетханаларға тасталады екен. Өкінішке қарай оның тең жартысы көз жұмады. Сондықтан мұның өзі бала өмірін сақтап қалу үшін жасалып жатқан игі қадам дейді ақхалаттылар. Әр қилы өмірге байланысты балаларын далаға, қоқысқа, дәретхана, әжетханаларға тастап жатқан жағдайлар кездеседі. Сондықтан баланың денсаулығы үшін шақалақ далада қалмай, арғары өмір сүру үшін қолайлы бесікте ойлаймыз. Үміт бесігі тәулік бойы жұмыс істейді. Үйшіктің ішіне нәресте салына салысымен бір жарым минут ішінде дәрігерлерге хабарлама келіп түседі. Ақ халаттылар бірден жансақтау бөліміне жеткізіп, шақалақтың денсаулығын 10 күн бойы қарайды. Одан әрі қарай жетімдер үйіне жібереді. Ал сандықшадан тиісті мәліметтерді алып қайтқан анасы 3 айға дейін нәрестесін қайта бауырына басуға мүмкіндігі бар. Егер бұл жер қауіпсіз болып саналады, бұл жерде қылмыскер болып саналмайды. Өйткені бұл қауіпсіз жерге тастап, медициналық органға салып тұр ғой. Полиция бәрі сразу көріп тұрсыздар, қазір бағана көрсетті, бір жарым бес минуттың ішінде медициналық қызметті алады. Бәрі видеоға бәрі нақтыланып көрсетілген. Бұл үміт бесігі сәби жанын сақтайтында бағытталған және заман талабына сай табылған шешім деп ойлаймыз. Айта кетерлігі, Германия бүгінде әлем бойынша осына пункттерді енгізген ең алғашқы еуропалық ел санатында. Қазіргі таңда осындай үйшіктер Италия, Швейцария, Латвия, Чехия, Жапония сияқты елдерде енгізілген. Көрші Ресейде 2011 жылдан бастап үміт бесіктері қойылыпты. Сәйкесінше соңғы жылдары солтүстік көршіміз осы пункттің көмегімен 115 баланың өмірін ажал құрығынан арашалап қалған. Құрманжақ Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Сырғанақ тебемін деп жазым болды. 10 жасар қыз биік қыраттан екпінмен құлдилап, шұңқырға түсіп мерт болды. Оқыс оқиға Көксу ауданында тіркелді. Жабайы сырғанаққа апарған ата-анасы ойламаған жерден опақ жеді. Қайғылы жағдай дәл осы Мұқыры тауында болған. Бұл аумақтың биіктігі бір қарағандақ бес қабатты үймен тең. Таудың төбесінен ылдилаған 10 жастағы қыз төмендегі шұңқырға түсіп соғылған. Қатқан топырақ қара тастай қатты, басын ауыр жарақаттайды. Дәрігерлер жедел жәрдем жеткенімен ажалдан араша бола алмапты. Бала оқиға орнында көз жұмған. Бүгінгі уақытта құқық қорғау органдары тергеп тексеру амалдарын жүргізіп, арнайы сараптамалар тағайындалды. Қыз бала 10 жаста Талдықорған қаласының тұрғыны, демалыс күніне Көксу ауданына сырғанақ тебуге келген ата-анасымен бірге. Тау етегіндегі бұл жер жаппай демалуға арналмаған. 500 гектар алқап жеке шаруа қожалығына тиесілі. Тыйым салынғанына қарамастан тұрғындар қарлы төмпешікке құмар, тынығуға ағылып жатады. Жабайы сырғанақтың аты жабайы, айналасы қауіпті. Қазылған шұңқырлар көп, таяуда газ құбырлары жүргізілген аумақ. Газды газовиктерді өздері осы жерге ескерту тақтасында ілген болатын. Әкімшіліктің құзырынан бізде осы жерге газ тақтасын орнатқан болатынбыз. Былай сырғанайтын жер өз, былай елдер былай сырғанайды. Ана қазылға осы жақтан тірмен кетіп қойған ғой.
Қытымыр қыстың қызығы бала үшін де, үлкендер үшін де бейіктен сырғанау екені рас. Облыс орталығында мұндай алаңдар жеткілікті. Десе де барлығында қауіпсіздік шаралары сақталған деуге келмейді. Сан соғып жатқандар бар. Жалпы биыл түрлі жағдайда жарақаттанып жатқандар саны артқан. Соңғы 11 айда 900-ден аса адам травматология бөлімінен ем алыпты. Дені ересектер. Жаңа ауыр қолайсыздығына байланысты жарақаттың әр түрінің күрделісі байқалады. Жаңа тағдырға байланысты. Мысалы, былтырғы жылға қарағанда былтырғы жылы 1000-ға жуық науқас емдеген болсақ, биылғы жылы уже 1500 науқасқа тамам болып қалды. Ең көп енді келетін жағдай жаңағы үлкен кісілердегі жарақаттар, жол тағдырына байланысты жаңағы перелом лучев типичный месте дейміз, перелом шейки бедра дейміз, сол сияқты жарақаттар өте көп кездеседі, ол жаңағы жол тағдырға ең науқастардың жаңағы остеопороздың болуына байланысты. Сақтанғанды сақтайды. Алматы облысы төтенше жағдайлар департаменті тау жоталарында сырғанау қауіпсіздігі жайлы кеңес береді. Құтқарушылар балалармен белсенді қысқы демалысқа демалуға барар алдында қауіпсіз жүріс-тұрысқа үйрету қажеттігін айтады. Отбасыңызбен сырғанақ тебуге барарда мына нұсқаулықты есіңізден шығармаңыз. Алдыңғы бала сырғанап бітпейінше төбеден сырғанамаңыз. Ол сырғанап бара жатқанда төменде қалмаңыз, тезірек кетуге тырысыңыз. Мұзды жолдың үстімен жүгірмеңіз. Қарлы немесе мұзды биіктікке көтерілу үшін арнайы белгіленген жермен ғана жүріңіз. Төбешіктерден аяқпен сырғанауға болмайды. Ол денсаулығыңызға зақым келтіреді. Қабжат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қыс қарлы болып тұр. Қалалықтар қапалы. Коммуналдық мекемелер жаяу жүргіншілер жолдарын талап үдесінде тазаламайды. Құм мен мұз уақытылы себілмейді деп редакцияға шағымданып жатқандар бар. Әсіресе егіді адамдар кейуілі. Әрең жүргенде тайып мертігіп қалудан қауіптенеді. Мына қазір мен мына неге шейін барып кеттім 42 донға шейін. Жүрген басым сабын тура қаз соғады мен тазаланбаймын мінекей. Мынандай астын көшені ғана тазалайды, қалған жердің бәрі адам жүре алмайды. Беті қар астын мұз мен 87-те әрең жүрмін мінекей. Мына қарды мынаның бәрін тазалау керек. Мен қайғынап жығылсақ бір жатамыз өлеміз. Спецавто база қайда, көркейту қайда? Осылай кейбір тұрғындардың көңілі толмайды. Кеше қар жауып, мұз қауіпінен бірер күнге құтылдық дейді. Алайда бүгін жауған қардың ертең мұзға айналары анық. Сондықтан тазарту жұмыстарын күшейту қажет деп дабыл қағады. Халық назарына сай ана біздің пешеходный тротуар дейді, соны 6 спецтехникамыз бар. Енді, конечно, біздің қаламызға аз, сондықтан жаңағы уақытында кейбіру тротуарларымыз тазарылмай, бірақ оны содан кейін жаңағы біздің жұмысшыларымыз бар, сол жұмысшылар қолмен бәрін шығарып тазалап тастайды. Мына жер кішкене мұздау болып жатады, бірақ енді қарды күреп тұрады бұлар. Жағыда құм тағы басқа ештеңке сеппейді, тұз да сеппейді. Әр мекеме өзінің айналасын өздері жаңағы құм тұзбен жаңағы себу өздері міндетті. Біздің міндетіміз жаңағы мына көшелермен мынау жаяу жүретін пешеходный тротуар дейді ғой, соларды тазалап, мұз болса тұзбен құмды сеуіп, ол біздің міндет. Енді алдында екі күн білесіздер көп қар жауды, соны қазір біз мұздында қарында бәрін күндіз-түні шығарып, бәрін жақсылап тұз несін құмын сеуіп дайындап қойдық. Жалпы Талдықорғанның тазалығы үшін үш мердігер мекеме жұмыс жүргізеді. Күнделікті 80 техника қаланы тазартуға жұмылдырылады дейді жауаптылар. Қыс түскелі қаладан 3000 куб қар сыртқа шығарылыпты. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Мәди Байбосын, Жетісу телеарнасы. Жоққа жәрдем сауаптыз. Қарекет қора талдықорғандық мұқта жанаға үй алып берді. Ол екі бірдей мүгедек бала өсіріп отыр. Бұл биыл қала бойынша табысталған 16-шы баспана. Осы орайда шақар басшысы қарекет қорының жетекшісі Гүлмира Мұханқызын қабылдады. Сый сияпат жасап, атқарып жүрген игілікті істеріне береке тіледі. Қалымжан Әбдірайымов өз сөзінде қор жұмысына әр уақытта қолдау танытып, бірлесіп жұмыс істеуге даяр екендігін атап өтті. Жалпы қарекет тобы еліміздегі жағдайы төмен және көпбалалы отбасылардың баспаналы болуына себепкер болып келе жатқан бірден бір қор. Олар осы уақытқа дейін республика көлемінде 380 шаңырақтың үйлі болуына ықпал еткен. Сәуір айынан бері
осы қаракет қоры Талдықорған қаласының жұртшылығына қиын жағдайдағы отбасыларына 15 үй алып берген болатын, халыққа игі іс жасап жатқан азамат пен азаматшаларға Талдықорған қаласының жұртшылығының атынан рахметімізді айттық. Осы игіс жалғаса берсін дегім келеді. Әлі де күнге бұл кісілер осы Талдықорған қаласының жұртшылығына бірталай жақсы жұмыстар істейді деп ойлаймыз. Тәуелсіздік мерекесінде Ұйғыр ауданының тұрғыны ауылдастарына тамаша тарту жасады. Жеке кәсіпкер Тасқарасу және Шарын елді мекенінің орта мектебі мен ауруханасына қажетті құрал жабдықтар таратты. Сонымен қатар әлеуметтік тұрмысы төмен 25 отбасына көмір түсіріп берді. Тасқарасу ауылында 2000-ға жуық халық тұрады. Оның 500-ден астамы оқушылар. Пандемия кезінде олардың қауіпсіздігі алғашқы орында. Сондықтан санитарлық гигиеналық талаптарды орындауға арналған жабдықтар көптеп алынған. Бұл тізімде 3000 бетперде, диспенсер, термометр, залалсыздандыру сұйықтығы мен медициналық қолғап сияқты қажетті құралдар бар. Сонымен қатар спорттық жабдықтар да жеткізіліпті. Ол күні көп балалы отбасындағы оқушыларға да жәрдем көрсетілді. Тәуелсіздігіміз маған екі есе қуаныш болды. Өйткені сіздер маған киім беріңіздер, қысқа киім кешек. Сіздерге алғысым шексіз. Енді қысқа киім жоқ деп уайымдамаймын. Шарын ауылының тұрғындары үшін де үлкен қуаныш. Мұнда да жергілікті орта мектептің материалдық жағдайын жақсартуға бағытталған көмек көрсетіліпті. Мәселен, кеңселік жиһаздардан бастап, компьютер, кілемше, тіпті техникалық қызметкерлерге арналған жабдықтар сыйға беріліп отыр. Ауылдық ауруханаға да санитарлық құрал жабдықтар жеткізілген. Әркім өзінің ауылын гүлдегенін, өзінің ауылының жақсы болғанын қалайды ғой. Сол сияқты бізде мынау енді мынау Қазақстанның іші емес, Қазақ сыртында да жұмыс істегеннен кейін бәр ауылдарды көреміз, әр ауылдың түлектерін көреміз. Сол жақ мен де ауылымның несі болғанын көремін гүлденгенін. Мынау қазіргі жағдайда енді мынау елбасының жақындағы сөзінде, одан кейін президенттің сөзінде мынау келген індетке байланысты мына кішкене көмегімді берейін дедім, мен де сыртта қалмай. Ауылдастары Сырым Жомартұлын атына сай Атымтай жомарт адам дейді. Ол Тасқарасу мен Шарын ауылындағы аз қамтылған және көп балалы 25 отбасына 30 тоннаға жуық көмір түсіріп берген. Мұндай қайырымдылық іспен айналысқанына 10 жылдан асыпты. Сырым 2009 жылы ең алғаш ауданда 16 орталығы ашылған кезде соның материалдық техникасының базасын жетілдіруге де өзінің үлесін қосқан болатын. Шарын ауылын су басқан кезде ең алғашқылардың бірі болып, көмек қолын созып, 20 тонна қатты отын, 20 жанұяға жаңағы 10 көмектерін көрсеткен еді. Қарадала өңірінде мұндай қайырымдылық акциялары жиі өтіп тұрады. Жыл аяғына дейін жалғасатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Ұйғыр ауданынан. Париждік дәрігер мұзға толы ыдыста ұзақ отырудан рекорд жасады. Филиппинде пандемия тұсында кино көрудің жаңа тәсілі пайда болды. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Филиппинде індет кезінде кино көрудің жаңа тәсілі пайда болды. Кинотеатрды сағынған халыққа фильмдерді ашық аспан астында көрсете бастады. Елдегі бұл бастамаға Венеция телеарнасы қолдау көрсетті. Алып экран су үстіне орналасқан. Ал киносүйер қауым фильмді қайыққа отырып тамашалай алады. Қауіпсіздік шаралары да сақталған. Күніне екі фильм көрсетіледі. Жалпы билет құны $10. Француз дәрігері Роман Ван ден Дроп мұзға толы шының ішінде 2 сағат 35 минут 43 секунд тапжылмай отырды. Шыдамдылық арқасында шымыр азамат әлемдік Гиннес рекордтар кітабына енді. Осыншама уақыт бойы суыққа шыдас берген 34 жастағы дәрігер бұл жетістігін ісік ауруына шалдыққан балаларға арнады. Айта кетейік, шарада жиналған барлық қаражат қайырымдылыққа аударылады. Ал бүгіннен бастап ақшта Модерна вакцинасы жеткізіле бастады. Жоспар бойынша нетке қарсы бұл екпені салу бүгіннен басталуы тиіс. Алғашқы кезеңде 6 миллион адам қамтылмақ. Бұл препараттың емдік тиімділігі 94%. Вакцинаны қолдануға өткен аптаға рұқсат берді. Бұл вирусқа қарсы мақұлданған екінші вакцина. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мәди Әділханұлы, Жетісу телеарнасы. Енді пара беру ауыр қылмыс түріне жатады. Қылмыстық жауапкершілік заңсыз сыйақыны алушыларға ғана емес, делдалдар мен пара берушілерге де күшейтілді.
Мәселен, параны айтарлықтай көлемде бергендер 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Яғни, бұл қылмыс автоматты түрде ауыр қылмыс түріне енгізілді. Олар мерзімінен бұрын босап шығу құқығынан айырылып, бірден қауіпсіздігі төмен түзеу мекемесінде жазасын өтемейді. Сөйтіп, пара бергендерде пара алғандар да қатаң жазаланады дейді Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі өкілдері. Енді парақорлықтың ауыр құрам үшін сотталғандар, ал бұл айтарлықтай және ірі мөлшерде пара алу және беру, құқық қорғау орган қызметкерінің немесе судьяның пара алуы, парақорлыққа бірнеше рет делдал болу жазасын өтеу үшін қауіпсіздік орташа мекемелерге, ал аса ірі мөлшерде пара алған немесе берген адамдар максималды қауіпсіздіктегі мекемелерге жіберілетін болады. Қоғам Сыбайлас жемқорлыққа қарсы облыстық Мархабат кезет қоғамдық бірлестігі Жетісу медиалаңында Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бойынша қоғамдық бақылау шараларын баяндады. Үйім тұрағасы жылды қорытындылап, бұл атқарылған жұмыстарды тізді. Айтуынша, қоғамдық бірлестік өкілдері Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттікпен бірігіп, облыстың барлық аудан қаласында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, семинар өткізген. Нәтижесінде халықпен кездесіп, құқықтық мәдениет деңгейін арттыру, халықтың құқық бұзушылыққа нөлдік төзімділігін қалыптастыру мақсатында 20-ға жуық іс-шара ұйымдастырған. Жалпы ақпараттық түсіндіру жұмысы барысында қатысушылар жеңішінен жалғасқан Сыбайлас жемқорлыққа қарсы тосқауыл қою, оның алдын алу мен жолын кесу бойынша қабылданған шараларды талқылаған. Бұл ұйым бізде 2019 жылы құрылған. Біздің бұл ұйымның бір бағыты десек болады, бұл антикоррупция бойынша Сыбайлас жемқорлыққа байланысты мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстарға мониторинг жасаймыз. Және соған байланысты біз осы Қазақстан жалғыз Алматы облысы емес, біз басқа да облыстарда осындай жұмыстар атқарамыз. Ірі қараны көлік салонына салып тасымалдаған мас жүргізуші ұсталды. Полицейлер Алматы-Өскемен автожолының 230 шақырымында Көксу ауданы Балпық бекентінде Volkswagen Golf автокөлігін тоқтатқан. Тәртіп сақшылары азаматтың жүргізуші куәлігінен бұрын айырылғанын анықтады. Әрі көлік ішінде жолаушылар орындығына байлап жатқызып әкетіп бара жатқан тананы көріпті. Қазір осы іске қатысты іс қозғалып, тиісті іс-шаралар қабылданды. Жүргізуші мас күйінде болған және салонның артқы орындығында бұқаны тасымалдаған. Бұған қоса 2009 жылы бұл жүргізуші 3 жыл мерзімге көлік жүргізу құқығынан айырылған болатын. Қазір автокөлік айып тұрағына қойылды, күдіктіге қатысты мекенжайын өзгертпеу туралы міндеттеме түрінде процессуалдық мәжбүрлеу шарасы таңдалды. Қазір Ақтау қаласында дзюдо күресінен ерлер мен әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Бұл біріншілік спортшылар үшін аса маңызды. Үздік шыққандар ел құрамасына алынып, олимпиадаға жолдама беретін лицензиялық турнирлерде бақ сынайды. Қатысушылар тізімінде Алматы облысының 18 палуаны бар. Қазір бірқатар нәтижелер белгілі болды. 52 килограмм салмақта күш қарымын сынаған Нұрсұлу Ералиева ел чемпионы атанды. Дамир Болатбеков екінші орыннан көрінді. Гүлназ Нұрдинова мен Жанар Қашқын қола жүлдеге ие болды. Бүгін жерлестеріміздің қоржына алтын медальдармен толығы мүмкін дейді бапкерлер. Өйткені Камила Берліқаш пен Бекар Сәдуақас татамиға шығады. Екеуі де халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері. Бұған дейінде республикалық жарыстар мен әлемдік бәсекелерде топ жарды. Биыл да бабында. Жастар сабына енді ғана өттім, бірақ та бізде осы жарыстың алдында үлкен сборлар болды. Екі сбор болды, сол кезде біз мықты дайындалдық. Бұл менің қарсыласымды сол сборда болды. Сол кезде де біз бірге дайындалғанбыз. Мен өз-өзіме сенімді болдым. Аламын ұтамын деген. Облыста жастар арасында бұқаралық спорт түрлерінен Жетісу әуесқойлар лигасы құрылмақ. Футбол, волейбол, баскетбол және шахмат бойынша өтетін жарысқа қатысушылар жас ерекшеліктеріне орай үш топқа бөлініп шеберліктерін шыңдайды. Бұл жөнінде облыстық жастар саясаты басқармасының басшысы мәлімдеді. Елдар Сапаровтың айтуынша, өңірдегі бұқаралық спортты дамытуға облыс әкімі де ерекше назар аударуда. Яғни дене шынықтыру мен бұқаралық спортты дамытудың 2020-2025 жылдарға арналған кешенді жоспары аясында 70 мың жас пен жасөспірімді қамту жоспарланған. Яғни өңіріміздің барлық аудан, қала, ауылдық округтен бастап шалғай ауылдарға дейін осы 4 спорт түрінен топ құрылып жетекші тағайындалады. Сондай-ақ барлық қатысушыларды спортқа баулу мақсатында 5 мыңнан астам доп, 20 мың арнайы форма
тапсырма берілет, дейді басқарма басшысы. Екінші кезеңде келесі жылдары жаңағы спорттың басқа түрлеріне де осы бұқаралық спортқа жататын спорт түрлерін екінші кезеңде әрмен қарай жалғастырып дамытатын боламыз. Жалпы қазіргі осы 4 спорт түрінен әрбір бізде 253 ауылдық округ бар, бірақ ауылдық округпен ғана қоймай, әрбір ауылда командалар құрылады. Сонымен олар өзара ауылдық округ бойынша чемпионатта ойнап, ол аудандық деңгейде, келесі деңгейде, облыстық деңгейге дейін 4 лига бойынша чемпионаттар ұйымдастырылатын болады. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.